маалыматтарга караганда, Өзбекстан Республикасы халкынын 32% саламат турмуш тарзы талапларына амал этпейди. 32.9%-ында болса, артыкча салмак бар. Және де 23.5%-ында семизлик. Сонымен бірге 38% халкымызда кан басымның жоғары екендігі анықталған. Бұл өткен 2023 жылда алып барылған салыстырулардың нәтижесі. Бүгін сөзіміз саламат тұрмыс тәрзі хақында, онда нелерге дұвар беру керек. Бұл хақында біздің сәубетлесіміз Нөкс қалалық медицина бірлеспесі эндокринолог шпакері Қаражанова Гүлшат Зарпаевна. Бүгінгі күнде жүді көп айтылатын бұл терминге айланды саламат тұрмыс тәрзі. Өзі саламат тұрмыс тәрзі дегенде не нәрселер түсінуіміз керек? Енді саламат тұрмыс тәрзі дегенімізде бұл тек арнан туры ауқатлану, һәм де физикалық шынғылармен шұғылану, сондай ақ зиянлы әдетлерден қашу, ләж болса темек шекпеу, спиртлі ішімдіктерді қабыл етпеу, һәм де ләж болса стресске түспеу, һәм де физикалық шынғылар, әрқилы гимнастика ләжларын істеу, сондай ақ ләж болса пиада жүру сияқты өз ішіне алады. Саламат тұрмыс тәрзі. Не жоғарыда көрсеткішлер бұл саламат тұрмыс тәрзі талапларына халқымыздың мәселен 32%-ның бүгінгі күнде әмел етпеу жағдайы хақына. Міне бұл өткен жылы статистикалық мағлұматтар. Бұны тек арғы себептері неде деп есептейсіз? Енді бұл әмел етпеуінің тек арғы себептері қазіргі күнде глобалдасу дәуірінде мына ілім техника рауажданып бара жатырды. Әрқилы технологиялар шығарылып жатырды. Адамдар көбірек пиада жүрудің орнына я уақыт шектелген ден бе асыққандықтан ба көбірек машинада көлікте әрекетленеді. Һәм сондай ақ отырып жұмыс істеу сияқты кем әрекетлік рауажданып бара жатырды. Адамдар физикалық әрекетті кемітіп бара жатырды. Һәм де мәселен натура ауқатлану режимі, әрқилы фастфудлар мәселен не ғой көбірек тез пісетін ауқатлар көбірек адамдар көбірек соны қабыл етуді мақұл көріп жатырды. Тайын ауқатларды қабыл етуді мақұл көреді. Сондай ақ қазіргі күнде мына күнделікті тұрмысымызда көбірек ұнамсыз халаттар мәселен машхалалар көп болады. Солардың тәсірінде адам көбірек мына қорқу, тез ашулану, сондай ақ қапа болу сияқты сезімдері тәсір етеді. Соның нәтижесінде адамдардың организмін халдан тайдырады. Ұнамсыз тәсірлер. Һәм де нерв зорғуына алып келеді. Соның нәтижесінде стресс халаттары да көп ұшырауы кеп шығып жатырды. Жоғарыда ауқатлану мәселесіне тоқталдыңыз. Дұрыс ауқатлану өзі не нәрселерді өз ішіне алады? Бүгінгі күнде біз ауқатлануда тек арна нелерге қандай қателіктерге жол қойып жатырмыз? Саламат ауқатлану дегенімізде көбірек адам өзінің ауқат рационында миуе өнімлері һәм палыз өнімлерін көбірек қабыл ету өз ішіне алады. Енді қазіргі күнде адамдар көбірек майлы һәм қамырлы ауқатларды көп қабыл етіп жатырды. Бұл әлбетте натура есепланады. Адам өзінің рационында көбірек миуе өнімлері һәм палыз өнімлерін қабыл ету керек. Мәселен, жаһан денсаулық сақтау ұйымының ұсынысына көре, бір күнде 400 граммнан зият миуе һәм палыз өнімлерін қабыл ету керек. Сондай ақ бұл өнімдердегі өсімдік клетчаткасы адамның ас сіңіруін жақсылайды. Һәм де бұдан басқа сүт өнімдерін көбірек қабыл ету керек болады. Себебі сүт өнімдері адам организмінде ішектердің микрофлорасын жақсылайды. Яғни астың сіңіріп кетуі һәм оның құрамындағы витамин, микроэлементтердің қанға сорылуына жәрдем береді. Һәм де бұл ауқатлану рационы бір қилы болып қалмастан әрқилы болу керек. Мәселен, сұйық ауқат, ямаса қой ауқат араластырып қабыл ету керек болады. Сондай ақ ұн өнімдерін де қабыл ету керек. Һәм де үш мезгіл мәселен ауқатланатын болсақ, азанғы, түскі һәм кешкі ауқатлардан алдын әлбетте палыз өнімдерінен көбірек қабыл ету, яғни салат, сондай ақ миуе қабыл ету керек болады. Һәм де ауқатпенен бірге ләжі болса шай ішпеу керек. Ауқатпен бірге қабыл етпеу керек та, оларды ауқатлардың арасында шайды ішу керек болады. Көбірек ауқаттан кейін су ләжі болса, су ішу керек көбірек. Һәм де азанда ерте тұрған уақытта да бір стакан су ішіп алу керек. Бірінші азанға ауқаттан алдын. Бұл организмде қан айланысты жақсылайды, һәм қан басымын нормада ұстап тұруына жәрдем береді. Һәм де семіздіктің алдын алады.
Және бір мәселе қан басымның жоғары болу. Бүгінде бұл кеселік түрлері жасларымыздың арасында жүрді. Көплеп науқасылықтың түрлері жасар батырғалығына гуа болып отырмыз. Бүгінгі күнде де сол қан басымы мәселесінде де сол пікірлер айтуымыз мүмкін. Бүгінгі күнде жасларымыздың арасында қан басымының жоғары болуы, яки болмаса керісінше түсіп кету жағдайлары жүрді көп ұшырасып отырыпты. Бұның тек арғы сол саламат тұрмыс тәрізіне қаншама бұның байланысы бар. Саламат тұрмыс тәрізіне тек арнан олар жұмысында мәселен, я мысалы шаңырақ тұрмысында көп нерв сорғылар кеп шығады. Соның есебінен ам кеп шығады қан басының көтерілуі. Болмаса қазірде натура ауқатлану нәтижесінде көбірек жаңада айтқанымыздай, мәселен, фастфуд өнімдерін көп қабыл етіп отыр жасларымыз. Соның нәтижесінде кеп шығады қан басымы. Енді бұл натура ауқатлану нәтижесінде бұл қан басының көтерілуінен басқа және артериалдық гипертониядан басқа қантлы диабет кеселгілері, сондай-ақ асқазан ішек рак кеселгілері кеп шығып жатыр, көбейіп жатыр да қазіргі жағдайда. Соның үшін ілаж болса саламат тұрмыс тәрізін өзіне қағида қылып алу керек болады инсан. Семізлік бойынша бүгінгі күнде оған қарсы күресу үшін түрлі ілажларды көріп отырды. Мәселен, диета сақлау, яки болмаса әр түрлі өнімлерді қабыл ету жағдайларын көп ұшыратып жатырмыз. Бұған қандай пікір айтасыз? Тек арнан семіздіктің алдын алу үшін әлбетте бұл бірінші кезекте саламат ауқатлану һәм де физикалық шынығуларменен көбірек шұғылдану керек болады. Һәм де тек арнан пиада жүру қағидалары, пиада жүру керек болады көбірек. Диета тұтаман деп лұма жемеем қалады, ауқат жемей қалуы да мүмкін адам. Ямаса күніне бір мәрте шенеп тұтамын, ол әлбетте натура есепланады. Себебі уақытында өзінің мезгілімен ауқатланбаса асқазан ішекке жара түсуі мүмкін. Мына қан айланысы, витаминдер азайып кетеді, микроэлементтер азайып кетеді. Соның үшін ілажы болса әлбетте шипакер көрігіне көрініп, мәслихат алып, тиісті қанегелердің емдену керек болады. Бүгінгі күні кем әрекетлік ақында айтып отырсыз, пиада жүрудің ахметі ақында айтып отырсыз. Бұл нәрсе пиада жүру, мәселен, күніге қанша жүрген мақұл, һәм бұл нелердің алдын алады, қаншама ахметлі? Аптаның, мәселен, 6 күнін сол саламат тұрмыс тәрізі бойынша күндер атын белгілеп не алып қойдық. Бірінші күн, мәселен, аптаның бірінші күні стресске қарсы күресу күні, екінші күніміз тұз һәм қантты шектеу күні, үшінші күні темекіге қарсы күресу күні, төртінші күніміз рационал ауқатлану, һәм де бесінші күн пиада жүру күні, һәм алтыншы күн саламатлық күні, яғни таңғы гимнастика ілажыларын алып бару күні деп белгіленді. Енді пиада жүру бұл организмді, инсанның организміне жүдә ұнамы тасыр етеді. 3 минут жүрудің өзі қан басымын түсіреді. Ал 5-10 минут жүру адамның кейфиятын көтереді, креатив ойлау қабілетін асырады. Сондай-ақ ауқаттан кейінгі 15 минут жүру қандағы қант мұғдарын түсіреді. Ал 30 минут жүру болса семіздіктің алдын алады, яғни қарындағы майларды ертеді. Һәм кексе адамларда, мәселен, таңғы уақыт азанғы таза хауада 30-40 минут жүру жүрек ішемі кеселіктерін алдын алады. Сондай-ақ олардың қан басымын нормаластырады. Ауқатлану процесінде, мәселен, саламат тұрмыс тәрізін, ұлы ма сол хаптелік, мәселен, бөліп, сол әрбір күнге атамалар беріп, бұл хамез жәмі, бұл сол саламат тұрмыс тәрізін үгіт насихатлау, бұл хаптеліктерден дұрыс емес пе? Осы нәрселерге әмел етуде жас өзгешелігі қаншама әтбарға алынуы керек? Әлбетте жас өзгешелігі әтбарға алынады. Себебі біздер айтамыз, мәселен, физикалық шынығулармен шұғылдану керек дейміз. Бұл физикалық шынығулармен он адамның жасына, жынысына қарап бөлінеді. Мәселен, кексе адамларға да һәм енелер ісілеу болмайды, ісілеу мүмкін емес. Себебі олардың, мәселен, қан басымы болуы мүмкін, жүрек кеселгілері болуы мүмкін. Соның үшін оларға шекленген халатты, яғни әлбетте шифакер мәслихатын алған халда істеу керек болады. Енді жасларға көбірек қазіргі уақытта велосипедте әрекеттену ұсыныс етіліп отырды. Көбірек велосипедте жүру көшелерде. Һәм сондай-ақ әртүрлі физикалық сол шынығулармен шұғылдану ұсыныс етіліп отырды. Енді саламат тұрмыс тәрізін бірден хаммеге енгізу әлбетте қиын. Бірақ оны жасылайынан тәрбиелеп барсақ, егер балаларымызды, ол ертен сол нәрсеге сөзсіз бойсынуы әмел етуі мүмкін. Жасыларымызды, мәселен, балаларымызды кішкенеден нелерге тәрбиелағанымыз мақсатқа муапық? Енді балаларымызды кішкентайынан көбірек шынығулармен шұғылдануға, сондай-ақ
дұрыс ауқатлануға, көбірек үй шарайатында пісірілген ауқатларды қабыл етуді. Кішкене балалар мазал затлар тауыр көреді. Ләжі болса, қант өнімлерінде шектеу керек болады оларға. Себебі қант өнімлері де семізлікке алып келеді балаларда. Саламат тұрмыс тәрізіне әмел етуді бірінші нелерден басылғанын сіз мәслихат еткен болар едіңіз. Әм, міне, осы бұл қандай нәтижелер алып келуін сіз сол оларға түсіндірген болар едіңіз. Енді бірінші кезекте саламат тұрмыс тәрізінде тура ауқатлануға ітібар беру керек. Әм де екінші кезекте физикалық шынығулармен көбірек шығылану. Яқшы физикалық шынығулармен шығыламаса да еш болмағанда пиада жүру. Азанғы уақыт ләжі болса 30 минут, кемінде 30 минут пиада жүру ұсыныс етіледі. Бұл организмде сол нерв өткізушінің жақсылауына, қанның толық айлануын, қан айланысын жақсылауына, һәм зат алмасу процесслерінің жақсылауына жәрдем береді. Сізге мағлұматлар, пікірлер үшін миннеттаршылық білдіреміз. Естелік өтемен көрсетуіміз қатынасу үшін Нөкіс қалалық медицина бірлеспесі эндокринолог шпагері Қаражанова Гүлшат Зарыпбаевна болды. Бұл Ахмет Лисабет көрсетуі еді. Ітібарыңыз үшін рахмет. Және көріскенше, саламат болыңыз.